Al Абай атындағы Қазақ ұлттық мемлекеттік педагогикалық университетінде қылғалам шебері Қанағат Қалиұлының «Бабалар аманаты» атты жеке көрмесі өтті. Оған мүсін өнері мен кескіндеме бағытындағы композициялар қойылып, суретшінің шәкірттері де өз туындысын ұсынды. Сондай-ақ ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына орай және Ыбырай Алтынсаринның 180 жылдығына арналған көркем еңбек пән мұғалімдері мен кәсіби суретшілер жинағының таныстырылымы өтті. Еліміздің сәнді қолданбалы өнер жанрлары бар, сонымен жаңағы сол ұлттық тақырыптарға арналған кескіндеме өнер жанры бар, мүсіндік өнері бар, қол өнері бар, жалпы сол барлық жанрларды қамти отырып, сол жаңағы үздік туындылары ұстаздардың сол кітапқа енген. Бұл кітапқа ену мақсаты сол ұстаздардың еңбектерін дәріптеу барысында қазіргі мына өскелең ұрпақты ұстаз жақсының ұстанымы жақсы дейді ғой. Болашақ өскелең ұрпақтың тәрбиесін дұрыстайтын болсақ, осы ұстаздар арқылы біз өзіміздің егеменді еліміздің тәуелсіздік жолында бір үлкен қосқан үлкен борышымыз деп айтамыз. Жақында ғана түрік мемлекетінде, Түркия, Анкарада көрме жасап келді. Ол жердегі мақсаты Қанағаттың біздің сурет еңбек сабағының, сызу сабағының мұғалімдерінің қандай деңгейде екенін және қолынан не келетінін, қолөнерден не келетінін бәрін көрсетіп қазір паш етіп жатыр.